Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Қадірлі бауырлар, Алла тағала баршаларымыздың дұға тілектерімізді, ғибадаттарымызды қабыл еткей. Біз бүгін ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өмір тарихындағы Хайбар қамалын алу жайындағы тарихтағы болған оқиғаны жеткізуге тырысатын боламыз. Ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям 629 жылдың басында Меккеден оралған болатын, яғни умра қажылығын жасау үшін барғанында, бірақ мүшриктер пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямды Меккеге кіргізбесен, Худайбия деген жерден кері қайтарған болатын. Сол Худайбияда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бар жағы умра ниетімен барғаннан кейін құрбандықтарын шалып, мүшриктермен келісім шартқа отырып, 10 жыл бойы екі тарап соғыспаймыз деп уағдаласқан етін. Міне сол уағдаластықтан кейін Мәдинаға оралады. Мәдинаға оралғанына да арадан көп емес 20 күндей уақыт өткен еді. Бұл 629 жыл Мұхаррам айының соңы болатын. Сол кезде меккеліктермен осындай бір келісім шарт жасалғаннан кейін барып, мүшриктерден келетін қауіптің алды алынды. Бірақ дегенмен де Мәдинаның төңірегінде кезінде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға мұсылмандарға қастандық жасаған, опасыздық жасаған, сатқындық жасаған Бану Қайнуқа, Бану Надыр, Бану Құрайза атты яхуди тайпалар өмір сүретін еді. Міне солардың барлығы Мәдина және Мәдинаның төңірегіндегі яхудилер жер аударылған кезде олардың көпшілігі Мәдинаның солтүстік батысында орналасқан Хайбар деп аталатын қамалға барып қоныстанады. Хайбар деген қамал бұл үлкен қала, яғни үлкен бір қала, жеті қамалдан тұратын, сондай бір аты шыққан яхудилер тұратын сол жердегі және де егістікпен, алқаппен, жағы құрма шаруашылығымен айналысатын осындай бір диханшылықты кәсіп еткен, сауданы кәсіп еткен яхудилердің қаласы етін. Сол жерге барған Бану Қайнуқа, Құрайза, Надыр яхудилері пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямды және өзге мұсылмандардан кек алуға ант ішеді. Елінен жерінен жер аударып қуылғаннан кейін мұсылмандарға деген ыза кектері орнаған сол яхудилер өзге яхудилерді де мұсылмандарға қарсы айдап сала бастайды. Міне сол айдап салудың нәтижесінде біз білетін ор соғысы орын алған етін. Сол ор соғысында тіптім 20-ға жуық делегат Хайбардан Меккеге барып мүшриктермен тілдесіп, олармен бірге одақтасып, Мәдинаны шабуға келісім жасап, ор соғысы орын алған болатын. Сол ор соғысында 6000 әскер қосқан осы яхудилер, соның басым көпшілігі сол Хайбардан болатын. Сондықтан да бұл Хайбар мұсылмандар үшін маңызды бір нысан еді. Себебі бұл Хайбар қаласы Мәдина менен Шам қаласының арасында орналасқан жол бойында қала болатын. Яғни бұл керуен жолы сапарлатып жүретін жағы саудагерлердің сапарына қауіп төндіретін, мұсылмандардың керуендеріне қауіп төндіретін сондай бір нысан болды. Дегенмен де бұл яхудилер, сол Хайбарлық яхудилер меккелік мүшриктермен уағдаласқан кезде былай ымыраға келген еді. Егер мұсылмандар Меккені шабатын болса, біз тұтқиылдан Мәдинаны шауып, мұсылмандарды жеңеміз деген. Ал егер де мұсылмандар Хайбарды шабатын болса, меккелік мүшриктер осы сәтте Мәдинаны шабатын болып келіскен болатын. Бұл осы Худайбия келісіміне дейінгі екі тарап арасындағы орын алған уағдаластық еді. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям меккелік мүшриктерменен Худайбияда келісім шарт жасайды. Сол келісім шарт жасағаннан кейін арқаны кеңге салуға болады. Яғни бұл 628 жыл еді. Ал енді 629 жылдың Мұхаррам айының соңында, яғни арадан көп өтпестен жаңағы Мәдинаға келгеннен кейін барып, бірақ осы яхудилердің осындай іс-әрекеті әлі де болса күдік тудырып тұрды. Өйткені бұлар мұсылмандарды қай жерде жүрсе де жаңағы арттарына сөз айтып, өзгелерді айдап салу іс-әрекетінен танбады. Тіптім Меккенің төңірегіндегі өмір сүретін Ахабиш тайпасы секілді Ғатафан дейтін тайпа болды. Сол араб тайпаларымен одақтасуды бұлар алдыға қойды. Нәтижесінде сол Хайбардағы яхудилердің көсемдері қайтыс болып, орнына Усайр ибн Замир есімді яхуди келеді. Яғни көсем болып сол Хайбардың басшысы болады.
бұл басшылық билікті қолына алысымен мұсылмандарға деген кегін, ызасын іс жүзіне асыру үшін соғысуды, Мәдинаны шабуды жоспарлайды. Оның отандастары, жерлестері, өзге яхудилер, қаланың сыртындағы яхудилердің барлығы қолдайды. Тіпті ғатафандықтар да осының сөзін құптап, Мәдинаны шабуға кіріседі. Бұлардың мақсаты мұсылмандардан кек алу болды. Яғни ор соғысында жеңе алмағанын біріншіден, екіншіден бану қайнуға, бану құрайза, бану надир дейтін яхуди тайпалар Мәдинаның төңірегінен қуып шыққандықтан солардың барлығы мұсылмандардан кек алуға білек сыбанып кіріседі. Соның ішінде тайм, фадак және де уайл, құра есімді яхуди тайпалардың барлығы да бірігеді. Осындай жағдаяттардың барлығы хабарлар Мәдинаға келіп жатады. Дегенмен пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям меккеліктерменен осындай келісім бітім болғаннан кейін хайбарлықтардан да қауіп төнуі мүмкін екендігін де сезді. Бірақ бұл айтылған іс-әрекеттердің олардың ұйымдасып Мәдинаны шаппақ болған жоспарларын анық қанығын білу үшін үш сахабасын барлаушы ретінде Хайбарға жібереді. Сол аталған сахабалар Хайбарға барып, Хайбардағы оқиғалардың барлығының рас екендігін, олардың соғысқа әзірлік жасап жатқандығын пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямге жеткізген кезде барып, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Хайбарды шабуды, Хайбарға жорық жасауды шешім қабылдайды. Себебі бұл хайбарлықтардың жоспары былай болатын. Біз ор соғысында мұсылмандармен соғыстық, бірақ біз оларды жеңе алмадық. Жеңе алмағанымызбен енді мұсылмандар меккеліктермен уағдаласты, уағдаласқаннан кейін айналып келіп бізді шабуы мүмкін. Ең әдемі қорғану тәсілі сені шаппастан бұрын оларды шабу керек деген ұстаным етін. Сондықтан да хайбарлық яхудилер мұсылмандар өздерін шаппастан алдын бірінші болып мұсылмандарға соғыс ашуды жоспарлап отырған еді. Бұл жоспардан да хабардар болған ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Хайбар жорығына әзірлікті бастайды. Сол тұста пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мынандай деп жарлық айтады. Худайбия келісіміне, Меккеге барып, умра жасауға ниет қылған кезде кейбіреулер қорқақтап, Худайбия келісімінде мүшриктердің қауіпінен қорқақтаған кейбіреулер, ішінде әрине енді бұл мұнафиқтар ғой көпшілігі, солар бұл жолы Хайбарға жорық жасауға келген кезде атылып шығуы мүмкін еді. Өйткені Хайбар ол кезеңдегі өте дәулетті қала болатын. Яхудилердің мал-мүлікке жағынан ең бай қаланың бірі сол жеретін. Сондықтан да Хайбарға шабуыл жасау, жорық жасау олар үшін үлкен бір олжаға кенелу болып есептелді. Соны білген пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мұсылмандарға былай деп жар салады. Яғни Худайбиядан бас тартып, Хайбарға олжа ниетінен дәмелі болғандардың ешбірі жорыққа шықпасын дейді. Тек қана Алла разылығы үшін, Алла жолында жанын пида ету үшін иман еткен ерлер ғана шықсын деді ғой. Осылайша мұнафиқтардың жолы кесіледі. Яғни басым көпшілігі бұл жорыққа шығуға ешқандай мүмкіндік берілмейді. Осы сәтте мұсылмандардың сол Хайбарға жорыққа әзірлігін естіген Мәдинадағы кейбір яхудилер, Мәдинаның төңірегіндегі кейбір яхудилер мұсылмандардың бұл осы жорықтан бас тарттыру үшін, яки болмаса оларға бір үрей салу үшін түрлі-түрлі қулыққа, тәсілдерге көше бастайды. Тіпті олар бұл жолы мұсылмандарға бұрын берген қарыздарын қайтаруды талап ете бастайды. Былайша айтқан кезде яхудилер жөнсіз жерден, буынсыз жерден пышақ ұра бастайды. Жағдайы жоқ мұсылмандар қарыз алған болса, соларға барып қарызымды қайтар деген секілді сондай бір қиыншылыққа душар қылады. Тіптен кейбір сахабалар сол қарыздарын қайтару үшін үстіндегі киімдеріне ше сатады ғой. Өйткені оның бәрін сатқаннан кейін жорыққа шығатын киімі жоқ, сауыт сайманы жоқ, қару жарағы жоқ, мінетін аты болмайды, немесе мінісі болмайды, қара жаяу қалады. Ал енді осындай бір қысыл таяң кезде жаңағы яхудилердің бұл қулық етін. Одан қала берсе яхудилер мұсылмандарға үрей тудыру үшін Хайбар қамалы жайында, қаласы жайында, оның жаңағы биік-биік жаңағы жеті қамалдың қорғаны жайында, беріктігі жайында мұсылмандардың арасына әңгіме тарата бастайды. Ойбай, не дейсің, ол Хайбарды алу оңай емес, олар оңайлықпен берілмейді, олардың қамалы деген күшті, олар сондай мықты, әскері де көп деген секілді мұсылмандардың арасында осы сөздер таратады. Мақсат мұсылмандардың жүрегіне үрей тудырып, бұл жорықтан бас тарттыру еді.
әрине Алланы дегені болады. Жүрегіндегі иманы кәміл болған сахабалардың ешбірі де бұл айтылған сөздерге құлақ аспайды. Керісінше, ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның үндеуіне құлақ асып, бұлар сахадай сапқа тұрады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям дегенмен Біләл Хабаши радиаллаһу анха хабар жолдатады. Барып мұсылмандардың бәріне хабар айт дейді. Жағдайы келмегендер, асауаты барлар, яғни мүмкіншілік жоқтар, жол азығы жоқтар, қаруы жоқтар, ешқандай мүмкіншілік жоқтар бұл жорыққа шықпай ақ қойсын, олардың бәріне рұқсат етілді деп Біләл Хабаши радиаллаһу анхты хабарландыру ретінде жібереді. Біләл Хабаши радиаллаһу анх бүкіл сахабаларға ескертеді. Жағдайы жоқ адам, сапарға шығу мүмкіншілігі болмай тұрған адам бұл сапардан босатылды. Шықпасын, асауаты барларда шықпасын дейді ғой, өйткені жолда қауіп төндіру мүмкін дейді. Міне осылайша сол рұқсаттан кейін барып, барлық жиналған сахабалар 1600 болды саны, 1600. Олардың ішінде 200-і атты болды. Міне сол 1600 сахабаның сарбаздың ішіне 10 яхудиді қосылады. Олар сол Мәдинаның тұрғындары болатын. Және де сол соғыс барысында сарбаздардың тағамын істеп беруге, жаралы болған сарбаздарға жаңағы ем-дом жасауға, яки болмаса басқа да шаруашылықтарға қажет болуы мақсатында 20 сахаба әйелді де сапарға бірге алып шығады. Өйткені әйел кісінің атқаратын сол жұмыстарыменен бұлардың барлық сол сапарға шығады. Бұл енді 629 жылы Мұхаррам айынан кейінгі, яғни Рәббил әуәл айы дейміз ғой, Сафар айы, сол Сафар айындағы болған оқиға. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осылайша өзінің орнына Сиба бин Орфута есімді сахабасын Мәдинаға қалдырады да 1600 сахабасымен бірге Хайбардың жолын бетке алады. Бұл Хайбар Мәдина қаласынан қашықтықта солтүстік батыста орналасқан үлкен бір қала. Үлкен-үлкен жеті қамалы бар, сондай бір яхудилердің көп шоғырланған жері, азық түлігі жеткілікті, қару жарақ жеткілікті, әскер саны да жеткілікті болған сол яхудилердің ең үлкен тайпасы өмір сүретін жер етін. Сонда жолай кетіп бара жатқан кезінде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның сахабаларының ішінен біреуі асау атқа мініп шығады ғой. Сол асау атқа мінгенде асау ат үстіндегі өзінің қожайынын құлатып қашып кетеді. Сол құлаған сахаба аяқсынып мерті кетті. Нәтижесінде сол жерде көз жұмады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям болған оқиғаны естіген кезде Біләл Хабаши шақырады. Ей Біләл, мен саған не айттым дейді. Жағдайы жоқ адамды, асауаты болғандарды сапарға шықпасын деп ескерттің бе дейді. Айттым ба саған? Е, айттыңыз. Ескерттің бе? Бәріне ескерттім, айттым, е Алланың елшісі. Бірақ қайтейін, тыңдамады ғой мені дегенде қалады. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына сөз айтады. Сөз тыңдамаған адамға жұмақ адал емес дейді. Қараңызшы, сөз тыңдамаған адамға жұмақ адал емес дейді. Біз шариғатта басшыға бағыну, әмірсіні тыңдау дегеніміздің жайден жай емес екендігін пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осы бір хадисімен тағы да көз жеткіземіз. Міне осылайша бір сахабасы осылай жарты жолда мерті кетіп қаза табады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бұл Хайбар соғысының маңыздылығын ескере отырып, енді алдыдағы кездесетін әр түрлі жағдайлардың алдын алу үшін алдыға барлаушы жібереді. Уқаша ибне Михсан мен Аббат ибн Бишірдің қарамағында бірнеше сарбаздарменен алдыға жіберіп, оларға жаңағы барлау шаруасын тапсырады. Олардың бағытыменен жүріп отырады. Әрине пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям күннің ыстық аптап ыстығына байланысты және де жау көзіне түспеу үшін пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалармен түнде жүруді жөн көреді. Осылайша пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Хайбарды бетке алады. Жолай сахабаларына тәкбірді дауыстап Аллаху акбар деп тәкбірді дауыстап айтуына рұқсат бермейді. Себебі бұл сөздер хайбарлықтардың етек жеңін жинауына, мұсылмандар үлкен бір қарсылық танытуына итермелеуі мүмкін еді. Біріншіден, екіншіден пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына айтады. Дауыстап айтылғанды да, іштеп айтылғанды да Алла тағала естиді дейді. Сондықтан да бұл тәкбірлеріңді іштей айтыңдар деп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына ескерту береді. Әрине жаңағы барлаушылар алдындағы жаңағы кездесуі мүмкін болған қауіп қатердің бәрін хабарлап отырады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осылайша Хайбарды бетке алған кезінде барлаушылардың қолына яхудилердің жансыз түседі. Ол жансыз шопанның киімін киіп алып мал бағып жүрген бір кейіп танытады. Әрине оны ұстап алған Аббат бин Бишір оны ұстап алып тергей бастайды.
ол енді өзінің жаңағы көрген білген айтудан жалтарғанымен, бірақ қорқыту үркітудің нәтижесінде мұсылмандарға барлық шындықты айтып береді. Оның айтуы бойынша хайбарлықтардың мұсылмандармен соғысуға әлеуетінің жететіндігін, тас түйін дайын болып отырғандығын және де Ғатафан тайпасынан 4000 сарбаздың келіп қамалға бекініп мұсылмандарға қарсы әзірліктерін жасап жатқандығын толықтай барлығын мұсылмандарға хабарлап пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам жеткізеді. Яғни яхудилер мұсылмандармен соғысуға әзір екендігін, сол үшін бүкіл жағдайларын жасап, қамалдың ішінде қару жараған азық-түлігін барлығын сақадай сай әзірлеп отырғандығы хабар жетеді. Әрине, бұдан мұсылмандар ешқандай да аяқ тартпайды, себебі Алланың қалауымен болатын дүние. Алла Тағала пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам Худайбиядан қайтар жолда Фатх сүрін сүргендетін, инна фатахланака фатхан мубина деп басталатын сүре, міне сол жерде осы Хайбарды алатындығын меңзеген етін, жеңіске жететіндігін меңзеген болатын. Сондықтан да бұл жерде сенімділік бар, Аллаға деген иман бар. Ол Хайбардың алынатындығына пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам сенімменен сапарға шыққан болатын. Дегенмен мұсылмандардың арасында кейбір мұнафиқтар, яғни сарбаздармен бірге шыққан кейбіреулері бұл хайбарлықтарға хабар жеткізуге тырысады ғой. Ойбай, не дейсіңдер, мұсылмандар келе жатыр, сендерді шабуға деген секілді хабар жеткізуге тырысады, бірақ дегенмен де ондай бір мүмкіншілікті толыққанды жүзеге асыра алмай қалады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам келе жатып, сол Хайбар менен Ғатафан дейтін өмір сүріп жатқан жағы араб тайпасының екеуінің ортасындағы мекен, Раджи дейтін аталатын мекенге барып шатырын тігеді. Мақсаты ғатафандықтар тарапынан келетін қауіптің алдын алу болған. Және де осы мақсатта Ғатафан руының өкілдерімен сөйлеседі де, хабаршы жіберіп, олардан яхудилермен одақтасудан бас тартуын сұранады. Сол бас тартқан жағдайда Хайбардың бір жылдық өнімдерін беруге, келісімге де келуге болатындығын жеткізген кезінде ғатафандықтар ол мәселеде келіспейді. Себебі бұлар яхудилермен одақтас болып, ауыз жаласып отырған бір тайпа еді, араб тайпасын шөлді мекендеген. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам бұл жерден ешқандай нәтиже шықпағаннан кейін Хайбарды бетке алады. Хайбарға түнделетіп жетеді. Түнделетіп Хайбар қамалының қаласының маңына жетеді. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның әдетінде жоқ болатын, түннің жарымында дұшпанға шабуыл жасамайтын пайғамбар саллам. Бұл жолы да осы ұстанымға сәйкес түнделетіп Хайбар қамалын шабудан бас тартады. Енді сол Хайбар қамалының шетіне келіп, Натат деп аталатын жағы ішіндегі бір қамал бар, қаланың ішіндегі қамалдар, соған жақын жерге кеп шатырды тігеді. Сахабалардың бәрін жайғастырып тынығуды, таң намазынан кейін соғысты бастауға шешім қабылданады. Сол сәтте Хубаб ибн Мунзир есімді сахаба пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға айтады: «Ей Алланың елшісі, бір нәрсе сұрауға бола ма?» дейді. «Иә» дейді ғой. «Осы жерге шатырды тігіп, осы жерде қонақтауымызға Алла тағаладан хабар келді ма?» дейді. «Егер Алла тағаладан хабар келген болса» дейді, «онда ешқандай уәжіміз жоқ» дейді. Ал енді сіздің өзіңіздің пікіріңіз болса, мен бір ұсынысым бар еді дейді ғой. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Алладан келген хабар емес, менің өзім пікірім, осы жерге қонақтағанымыз дұрыс қой» деп шештім дейді ғой. Сонда сахаба Хубаб былай дейді ғой: «Алланың елшісі, егер де сіз өзіңіз пікіріңіз болатын болса, біз мына жерде шатырымызды тігіп күтіп отырғаннан біз сәл ұзағыраққа кетейік» дейді. Өйткені мынау Натат деп аталатын қамал бар дейді. Ол жерде жаудың әскері орналасқан дейді. Олар бізден сәл жоғарырақта тұр, төбеде тұр дейді ғой. Олар дейді төменге қарап садақпенен біздің атқан кезде жаңағы бәрімізді жайпап салуы мүмкін дейді. Сондықтан да олардың садағының оғы жетпейтіндей қашықтыққа кетейік дейді ғой. Себебі дейді, олар бізді жоғарыдан төменге атуы оңай, біздің жоғарыға атуымыз қиындайды дейді соғыс барысында. Сондықтан олардың садақ оқы жетпейтіндей жерге барып қонақтайтын болсақ, ол бізге қауіпсіз болады. Соғыс кезінде де бұл біздің пайдамызға шешіледі дейді. Әрине, пайғамбар саусан бір дестен сенің айтқан ұсынысың қабыл болады деместен ақылдасады. Ақылдаса келе Хайбар дейтін қаланың қақпасының дәл алдына жақындап барып шатырды тігеді ғой. Бұл да мақсат есікті, қақпаны ашып бетпе-бет келген яхудилер мұсылмандарды көріп қайтадан өздерінің қамалдарына қашат деген ұғым ғой. Осылайша пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам түннің ортасында келіп Хайбар қамалының, яғни қаласының қақпасының алдына шатырды тігеді. Мұсылмандардың бәрі сол жерге шатырларын тігеді.
таң намазынан кейін барып, енді сахабалардың барлығы соғысқа сақадай сай тұрады. Енді қамал болғаннан кейін бұрынғы заманның әдетінде түнде қақпа жабылады. Таңертең ғана қақпа ашылып, елдер өзінің сыртындағы қала тұрғындары жаңағы егістігіне, алқабына, басқа да диқаншылығына, шаруасына қаладан шығады ғой. Міне сондай сәтте таң атқаннан кейін яхудилер қаланың қақпасын ашып, өздерінің егістіктеріне, диқаншылықтарына кетпек болған сәтінде қарсы алдына мұсылмандарды көріп шошиды ғой. Барлығы мұсылмандарды көре салады, там тарақай қаша бастайды. Бұлардың қашқанын көрген пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам былай дейді: «Бізден қорқып қашқан дұшпан ақырын жеңіліс табар» дейді ғой. Олардың қашқанын жақсылыққа балаған пайғамбар соны айтқаны: «Бізден қорқып қашқан дұшпан жеңілетін болады» дейді ғой. Бұл мұсылмандар үлкен бір жігер береді, мұсылмандарға бір үлкен бір күш береді. Нәтижеде яхудилер өздерінің сақшыларын, мықты деген сарбаздарын барлығын Натат дейтін қорғанның ішіне бекіндірген. Ал енді бала шағасын, бағалы бұйымдарын, мүліктерін барлығын екінші бір қорған болған Катибайдың қорғанының ішіне апарып қойған болатын. Әрине пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бала шаға әйелдер болған қорғанды шаппастан бірінші сол Натат деп аталатын үлкен қамалы биік берік болған яхудилердің де мықты деген сарбаздары бекінген қамалдан бастайды. Міне сол жерде үлкен бір сайқас басталады. Енді бұл жердегі болып жатқан соғыс емес. Яхудилер қамалдың ішінде, мұсылмандар қамалдың сыртында жазықта. Әрине бұл жерде соғыс өте оңай емес, қиын. Себебі бетпе-бет соғыс болғаннан тек қана садақтың оғымен ғана болатын шайқас, яки болмаса лақтырылған тастар деген секілді. Сол күні екі күн қатарынан соғыс болады, тек қана оқ атуменен бір бірімен шайқасады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сарбаздарынан 50 сарбаз жарақат алады, әр түрлі деңгейде жарақат алады. Бұл соғыс ұзаған сайын жеңістің ауылы көрінбейді, себебі қорғанды алу оңайға түспейді. Қорғанның ішінде яхудилердің 20 мың сарбазы болады дейді. 20 мың яхуди бар қорғанның ішінде. Енді сахабалардың барлығы 1600 адам, ал енді қорған ішінде 20 мың яхуди. Бұл аз емес. Әскери тұрғыдан қарағанда күші әлде қайда басым яхудилердің. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам осындай яхудилермен соғысып жатқан кезінде бұл соғыстан хабар алған мүшриктер, меккелік мүшриктер өз арасында бәстеге бастайды. Соғысты кім жеңеді? Мұсылмандар жеңе ма, әлде яхудилер жеңе ма деген секілді. Олар енді яхудилерге болса алмайды ғой. Өйткені бұлар пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Худайбия келісімінде 10 жылғасын соғыспаймыз деп уәде бергендіктен жіпсіз байланып, бірақ дегенмен де көңілдері яхудилермен болғандар да болды. Сол кезде олар осы соғыста кім жеңеді деген секілді өз арасында бәстігіп, тіпті жүз түйеге шейін бәстіккен кездері болады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сол екінші күннен кейін шайқастың барысында науқастанып қалады. Науқастанғаннан кейін басы қатты ауырып, пайғамбарымыз мазасы қашады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қаланың қамалының сыртында шатырда мазасызданып, науқастанып жатып, ақ туды хазіреті Абу Бәкір радиаллаһу анха береді. Яғни пайғамбар әр күні бір сахабасына туды беріп, қолбасшылықты ұстатып отырады. Хазірет Абу Бәкірден кейін хазірет Омар, осылайша сахабалар кезегімен туды алып, жаңағы қамалды қоршауменен соғыс одан бетер үдей түседі. Бірақ жеңістің беті әлі де көріне қоймады. Енді осы тұста Хайбардың ішіндегі яхудилердің батыры Махраб есімді баһадур өзіне өте сенімді болғандықтан қақпадан шығып мұсылмандардан жекпе-жекке адам шақырады. Кім бар менімен жекпе-жекке соғысатын деп. Сол кезде мұсылмандар ішінен Амир ибн Ауқа есімді сахаба атылып шығып, сол жерде жекпе-жекке шығады. Бірақ өкінішке орай әлгі сахаба Амир ибн Ауқа есімді сахаба радиаллаһу анх сол шайқаста жекпе-жекте шахид болады. Сахабалар енді саны 1600 болғаннан кейін алып келген азықтарды жаймен таусыла бастайды. Енді сырттағы құрмалардың піспеген, әлі піспеген жаңағы құрмаларды жегеннен кейін бар біразының іші ауырып, мазасы қашып, жаңағы осы азықтың тапшылығынан қиыншылық шеге бастайды. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға жағдайды хабар береді: «Я Алланың елшісі, не істейміз» деп. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам оларға емделу жолын айтып, жаңағы дұға жасап, сол сахабаларына сол бойынша жуынуын, сол дұға жасаған су менен шайынуды бұйырғаннан кейін барып, сол науқастанған сахабалар солай жасалып, нәтижесінде Алладан шипасын алады.
Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бұл жолы енді яхудилерді ыдырату керек болады. Ыдырату үшін Ғатафан тайпасына адам жолдайды. Сол қамалдың ішінде 4000 ғатафандық араб әскері болды. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің сахабасы Ансарлық Мадиналық Саад ибн Убада радиаллаһу анху жібереді. Барып келісім шарт жасап, оларды райынан қайтару үшін. Саад ибн Убада радиаллаһу анху қамалдың қақпасына барып, елші екендігін жеткізіп, Ғатафан тайпасының қолбасшысы Уяйна ибн Хисн менен жолығуды сұранады. Уяйна бұл енді қамалдың ішінде болатын. Сонда Саад ибн Убаданы ішке кіргізіп сөйлесуге ол ниетті болғанмен қамалдың ішіндегі яхудилер, соның ішіндегі бахадыры, махраб есімді жағы батыры Уяйнаның сөзімен келіспейді. Жоқ, біз ол мұсылман, ол елшіні ішке кіргізетін болсақ, біздің ішіміздегі қанша әскер барымызды көреді, біздің қорғанның қай жері әлсіз екенін көреді. Сондықтан да біз бұған келіспейміз. Шығып жаңағы келісім шарт жасайтын болсаң, өзің сыртқа шығасың, біз ішке кіргізе алмаймыз деп яхудилер бұған келіспейді. Ал керісінше Уяйна болса айтады ғой, ішке кірсін, біздің азық түлігімізді көрсін, қару жарағымыз көрсін, әскеріміздің мыңдаған екендігін көзімен көрсін, барып жеткізеді ғой деп қанша айтқанымен яхудилер келіспестен сыртта келісуді сыртқа, қақпаның сыртына шығаруды бұйырады. Осылайша Ғатафандық Уяйна қолбасшы қақпаның сыртына шығып, Саад ибн Убада екеуі бірнеше уақыт бойы сөйлесті, бір сағаттан аса уақыт сөйлеседі. Әрине Саад ибн Убада радиаллаһу анху пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламның хабарын жеткізіп, ғатафандықтарды бұл шайғастан бас тартуын, одақтас болудан бас тартып, кері қайтуын айтады. Егер де сендер кері қайтатын болсаңдар, одақтастықтан бас тартатын болсаңдар, осы Хайбардағы түскен бір жылдық өнімнің, бір жылдық осы түскен өнімді сендерге беретін боламыз деп, оларға жаңағы келісім шарттың қарындасы ретінде ұсыныстар жасайды. Бірақ өкінішке орай Уяйна оған келіспейді. Саад ибн Убада ара айтады, бере айтады. Кезінде мына Бану Қайнуға, Бану Надир, мынау тұрған яхудилер тайпалары бар емес пе еді? Мәдинаның төңірегіне шоғырланған. Солардың барлығы не себептен кетті, не үшін жеңілді, қалай болғанын білесің ғой. Ертең сенің де басыңа осындай жағдай келуі мүмкін дейді. Мен саған айтайын дейді. Біз бұл қамалды алатындығымызға кәміл сенеміз дейді. Өйткені бұл Алланың сүйінші хабары бар. Сондықтан келдік дейді ғой. Дегенмен де Уяйна жаңағы Саад ибн Убадан айтқан ескертулерін, ұсыныстарын ешқайсын қабылдағысы келмейді. Сонда Саад ибн Убада ең соңында былай дейді ғой, мынаны айтпады деп айтпа дейді, ей Уяйна дейді. Бүгін біз саған ұсыныспен әртүрлі нәрселерді алдыға тартып келіп отырмыз дейді. Бір күні келеді, сен дәл осындай жағдайда бізден сұрауға мәжбүр боласың, бізден әр нәрсе сұрап келісімге келуге мәжбүр боласың дейді. Бірақ ол кезде дейді, бізбенен сенің араңда дейді қылыш жүретін болады. Біз сендерге ол кезде қылышпен жауап береміз. Осыны есіңде сақта дейді де Саад ибн Убада бұрылып пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға барады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям болған жағдайдың бәрін айтып, е Алланың елшісі дейді. Алланың берген бізге уәдесі хақ. Сіз е Алланың елшісі ештеңе бермеңіз. Тіптен де құрманың бір талын да беруші болмаңыз. Біз бұлармен шайқасамыз, түбінде жеңіс біздікі болады деп Саад ибн Убада жаңағы өзінің жүрек жарды сөзін айтады ғой. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сол күні кешке дейін соғысып, кеш бата туды алып, Ғатафан руы бекінген Найм атты қамалдың алдына барып тігуді бұйырады ғой. Біз бұл жолы ғатафандықтармен соғысайық дейді ғой. Ғатафан руынан шыққан 4000-дей сарбаз бар ол жерде. Осылайша пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям әміріне сәйкес Найм деп аталатын жағы 7 қамал бар деді ғой. Біреуі Натат болса, біреуі Найм, екіншісі Кинана. Міне сол қамалдардың біреуі Найымның қақпасына жақын жерге барып туды тігіп, мұсылмандар таң ата ғатафандықтарға шабуыл жасамақшы болып шешім қабылдайды. Сол түні қайдан кім айтқаны белгісіз бір дауыс естіледі. Сол қамалдың ішінде, Найм қамалының ішінде, о ғатафандықтар қайдасыңдар, Хайфадағы отбасыларың құрыды, көмекке келіңдер, көмекке барыңдар дегендей дауыс естіледі. Сол дауысты естіген Ғатафан әскері ойланады, олардың арасында алауыздық туа бастайды. Біз кім үшін соғысып жатырмыз мына жерде, біз не үшін өлеміз? Анда біздің малы дүниеміз бар, бала шағамыз бар, үй жайымыз бар, оның барлығы қолды болса, жаудың жаңағы тырнағына ілінетін болса, онда біз не үшін жүрміз? Біз одан да бала шағамызды құтқарайық, біз соларды өзіміздің дүние мүлкімізді алып қалайық деген мақсатта жаңағы уағдаласады да яхудилермен келіскен келісімін бұзып қамалды ашады да кері қарай кетеді. Бұл хабар таңертең яхудилердің арасында жеткен кезде яхудилер ашуланады. Міне көрдіңдер ме, жаңағы арабтарға сенсең, шөлдегі арабтарға сенсең жағдай осындай болады,
оларға еш уақытта сенуге болмайды дегенде оларды қарғап сілеп балағаттап жатады. Әрине, бұл енді яхудилердің үлкен бір сағын сындырады. Өйткені сеніп отырған 4000 әскер бар, Ғатафан жағы рулары осылайша майдан алаң тастап кетіп қалады. Енді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалармен ақылдаса келе, Ғатафандық, хайбарлық яхудилер түннің ортасында мұсылмандарға кенеттен шабуыл жасауы мүмкін деген бір жорамалға келеді. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін түнгі күзетті күшейту керек болады. Түнгі күзет күшейтіледі, сағаттап жаңағы сахабалар шатырды күзете бастайды. Сол күзеттің бірінде Хазіреті Омар радиалхан тұрған кезінде қарайған бір адамды келатқан көреді. Кімсің дейді ғой, мен пәленшем деп айтады. Жақындырақ келіп, өзінің Симак есімді яхуди екендігін айтады. Мен бір ұсыныспен келіп отырмын дейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның құзырын алып барады. Пайғамбарымыз намаз оқып жатқан еді. Намазын бітіргеннен кейін пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям әлгі яхуди Симак сөйлеседі. Яхуди Симак айтады ғой, есімі Симак. Маған бас амандығын берсеңіз, бала шағыма тиіспеймін, өлтірмеймін десеңіз дейді. Мен дейді қамалдың ішіндегі жағдайдың бәрін айтып беремін дейді. Сөз бересіздер ме? Иә, сөз береміз. Содан әлгі Симак пайғамбарымыздың сөзін алғаннан кейін қамалдың ішінде не бар екенін айтады. Қамалда қазір кезде дейді, яхудилердің арасында үлкен бір үрей пайда болды. Яғни, сіздер сырттан көргендеріңіз оңай болмақ, бірақ мен іштен келіп отырмын. Оларда үрей бар. Мұсылмандармен қалай соғысамыз, жеңілеміз бе? Біздің ақырымыз не болады деген сияқты оларда үрей бар дейді. Біріншіден, екіншіден, мынандай жерде біздің қару жарақтарымыз сөйледі. Тас лақтыратын тасатқыш дейміз бе? Қандай қару? Әр жерін бәрін айтып береді. Тіпті ішінде қанша әскер бар екенін, су, азық-түлік бүкіл жағдайды айтып береді. Сонда пайғамбар саусам соның бәрін естіп болған айтады ғой. Мен саған дейді бір ұсыныс айтайын дейді. Исламды қабылда дейді ғой. Сонда Симак айтады, мен дейді бұған әзір емеспін. Мен енді бұндай бір мәселемен келмеп едім. Мақсатым енді бас амандық ет дейді ғой. Ол үшін маған біраз рұқсат беріңіз, ойланайын. Сонан кейін барып жауабын айтайын деп, әлгі Симак есімді яхуди қайтадан пайғамбар саусалам құзырынан айырлады. Міне пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осы 629 жылы хайбарлық яхудилерге жорық жасап олармен соғысуының негізі яхудилерден бастау алған еді. Олардың опасыздығы сол жердегі бүліктің бастауын солар бастағандықтан осы соғысқа итермелеген еді. Құрметті бауырлар, бүгінге берілген уақытымыз осымен тамам. Келесі уағызымыз, иншалла дәрісімізде сол Хайбар қамалын алуға қатысты тарихымыз ары қарай жалғасатын болады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.